Бәрі сен ойлағандай қиын емес. Бәрі сен ойлағандай алыста да емес. Өмірді өзгерту үшін кейде үлкен қадам емес, бір ғана дұрыс сөз жеткілікті. Адамның жолы көбіне сырттан емес, ішінен басталады. Қалай ойлайды, солай сөйлейді. Қалай сөйлейді, солай өмір сүреді. Сондықтан сөз түзелмей, іс түзелмейді деп бекер айтпаған. Бұл бір қарағанда қарапайым ғана тіркес сияқты көрінуі мүмкін. Бірақ осы бір сөйлемнің ішінде адамның мінезі де, қоғамның болашағы да, тіпті тұтас ұлттың тағдыры да жатқандай. Адам ең алдымен сөйлейді. Сөз ойдың көрінісі, ал ой қандай болса, іс те сондай болады. Қазір біз қандай заманда өмір сүріп жатырмыз? Ақпарат заманы. Әлеуметтік желі, пікір, комментарий, сторис, видео бәрі сөзге толы. Бірақ сол сөздердің сапасы қандай? Біреуді жамандау, кемсіту, балағаттау, өтірік тарату бүгінде қалыпты жағдайға айналып бара жатқандай. Адамдар ойланбай сөйлейді. Ойланбай айтылған сөз, ойланбай жасалған іске алып келеді. Қоғамдағы көптеген мәселелердің түп тамырына үңілсек, бәрі сөз мәдениетінен басталады. Отбасындағы ұрыс-керіс, жұмыстағы түсінбеушілік, достар арасындағы реніш, бәрінің басында артық айтылған немесе уақытында айтылмаған сөз тұрады. Бала тәрбиесін алайық. Бала не көрсе соны істейді, не естісе соны қайталайды. Егер үйде балаға айқайлап сөйлесе, жиі ренжітіп оны кемсітсе, қорқытса, бала мұны қалыпты жағдай деп қабылдайды. Сосын ол бала ертең дәл солай сөйлейтін адам болып өседі. Сосын біз таңғаламыз. Неге жастар дөрекі, неге сыйластық азайып кетті деп. Ал шын мәнінде біз өз сөзімізбен өз болашағымызды тәрбиелеп жатырмыз. Сондықтан ата-бабамыз сөзге ерекше мән берген. Би шешендер, жыраулар, ақындар бәрі халықты сөзбен тәрбиелеген. Өйткені олар жақсы білген. Егер сөз түзелсе, ой түзеледі. Ой түзелсе, ниет, істе түзеледі. Бүгін әрқайсымыз өзімізден бастауымыз керек. Өз сөзімізге жауап беруіміз керек. Біреуді сынамас бұрын ойланып көру. Айтар сөзіміз пайдалы ма, әлде жай ғана ішкі ашуымызды шығару ма, соны ажырата білу. Әлеуметтік желіде жазған әр комментарийіміз, айтқан әр пікіріміз, бұл да біздің ісіміздің бір бөлігі. Егер біз сол жерде мәдениетті болмасақ, өмірде әділ, дұрыс қоғам күту бос үміт. Сөз түзелмей, іс түзелмейді деген бүгінгі күні бұрынғыдан да өзекті. Бұл тек бір мақал емес, бұл жауапкершілік. Өз сөзіне, ойына, ісіне жауап беру. Егер біз жақсы қоғамда өмір сүргіміз келсе, ең алдымен жақсы сөйлеуді үйренуіміз керек. Шындықты айту, бірақ сындырмай. Сынды айту, бірақ кемсітпей. Өз пікірімізді қорғау, бірақ құрметтен аттамай. Сонда ғана біздің сөзіміз бен ісіміз бір-біріне сай болады. Сонда ғана қоғамда сенім, сыйластық, түсіністік көбейеді. Біз кейде сырттан бір құтқарушы күтетіндей боламыз. Бірақ шындықта ешкім келіп өмірімізді өзгертіп бермейді. Өзгеріс ішкі жауапкершілік. Ол жауапкершілік ең алдымен өз сөзіңді бақылаудан басталады. Өзіңе не айтып жүрсің? Балаларыңа не айтып жүрсің? Айналаңа не айтып жүрсің? Сол сөздер ертеңгі өмірдің іргесі. Сөз түзелмей, іс түзелмейді. Бұл жай ғана мақал емес, бұл өмірдің заңы. Сондықтан даму деген тек білім емес, бұл сөйлеу мәдениеті. Өмір кейде қиын емес, тек біз оны сөзбен қиындатып жібереміз. Ал кейде бақытты алыс емес, тек біз оны өз сөзімізбен алыстатамыз. Адам өзін өзгерту үшін сырттан бастамайды, іштен бастайды. Ал ішкі өзгеріс ең алдымен сөзден басталады. Және ең соңында бір ғана нәрсені есте сақта. Сенің сөзің, сенің ізің. Ол сен кеткеннен кейін де қалады. Адамдардың есінде, сезімінде, өмірінде. Сондықтан сөзді таңдағанда, сен тек сөйлем таңдамайсың, сен болашағыңды таңдайсың.